қызықты әрі тапқырлықты қажет етеді. Осындай картаның көмегімен компасты пайдаланып, арнай жасырылған бақылау бекеттерін табуға тиіссің. Яғни, бүгінгі бағдарламаны спорттық бағдарлауға арнаймыз. Ассалому алейкум. Тарихы ерте Скандинав елдерінен басталады. Ең бірінші жарысы 1897 жылы Норвегияның астанасы Осло маңында болған. Сат, түзел, тік тұр. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар! Еркін тұр. Шортымен дайындалуға болады. Және де аяқта міндетті түрде кроссовка болу керек. Спорттық киім болады. Бұл деген, мысалы жаңбыр болатын күндерде жаңбырды өткізбейтін форма сондай. Бұл деген разминка деп атайды, қыста шаңғыға киетін. Бізде комбинированный вид спорта ғой. Вот сол арқылы осындай киімдер киеді балалар. Екеуі материал бірдей мысалға. Сосын нержа коленка дейді, мынандай нейлоновый. Бұл деген мысалға біздер бағдарлауда судан өтеді, жаңағындай балшықтан өтеді мысалға жол маршрут барысында. Сол кезде жылдам кебу үшін осындай нейлоновый нержа коленка киеді. Біздің облыста спорттық бағдарлауға қаншалықты көңіл бөлінуде? Білім басқармасы, жаңағындай облыстық балалар жасөспірім туризм экология орталығы қолдау көрсетеді. Осы уақытқа дейін бірде бір жарыстардан қалмайды балалар. Енді үлкен ересек спортшыларға солар туралы айта кетсек, облыс деңгейінде, республика деңгейінде беделді спортшыларымыз бар. Мысалға Махамбетұлы Мұстафа, Болатжанов Эльдар деген жігіттерден, және де қыз балаларын Иргусаева Наргиза, Серікқали Аружан деген қыста Қазақстан республикасының универсиадасының жеңімпаздары, жүлдегерлері бар. Кенгесбаев Естай дейтін жігіттеріміз бар. Кейде спорт жағынан, спорт басқармасы жағынан дұрыс қолдау таба алмай қаламыз. Спорттық бағдарлау спорты, мысалға ол олимпиадалық емес спорт түрлерін жатқандықтан деп ойлаймын өзім. Бірақ сонда да бір қолдаулары болса, жас спортты көтеріп Қазақстан бойынша және де әлемдік деңгейдегі ареналарға шығуға бізге мүмкіндіктер бар. Оңға бұрыл, жай жүгіріп бас. Жай жүгіреміз. Жайлап тоқтаймыз. Терең демаламыз. %90 жарақат спортта ол деген дұрыс қыздырынбай, дұрыс созылмағанның кесірінен пайда болады. Қазір жалпы дамыту жаттығуын жасаймыз, мойыннан бастап аяқтың ұшына дейін. Жаттығуды мойыннан бастаймыз бірінші. Оңға төрт рет, солға төрт рет айналдырамыз. Жаттығуды бастаңдар. Енді иыққа көшеміз. Белге көшеміз. Енді аяқ тозамыз. Сол аяқты алға қоямыз. Оң аяғымызды артқа тозамыз. 1, 2, 3, 4. Оң аяқ керісінше. 2, 3, 4. Қайтадан. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Енді сол аяғымызды жаңға қоямыз. Оң аяғымызды жаңға қарап созамыз.
қолайыққа отырамыз. Бір, екі, үш, төрт. Енді оң жаққа. Бір, екі, үш, төрт. Қайтадан. Жаттығыда яқтаймыз. Енді земізді ішке төртіреді, сұртқа төртіреді айналдырамыз. Сұртқа төртіреді, ішке төртіреді, аяққа екі-екілерін айталтамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жаттығыда яқтаймыз. Қазір аяқ арасалатын арнайы жаттығы жасаймыз. Ол біздің аяқ тірек қимыл қызметін арттыруға, және де аяқ бұлшықеттерін қатайтуға, сетілікті арттыруға арналатын жаттығы. Солай, ана фишкаға дейін барасыздар. Жаттығыда бастаңыздар. Ендігі болатын жаттығы бұғыша жүгіріс дейді. Бұғыша жүгіріс ол деген аяқтың алдыңғы бұлшықеттерін және де артқы бұлшықеттерін дамытуларын аңылған жаттығы. Аяқпен секіріп барады, бір аяққа түсіп, ортада ауада қалықтаған сияқты болады. Дәл осылай қайталанады. Баста. Кейбірлері аяқтарын артқа жібереді, содан шықпай қалады. Келесі жаттығу алмалу деп аталады. Аяқпен алға қарата жылдамдыққа жүреміз. Сау бар, жүз қатады. Аяқ ұшымен тек қалады. Жаңа ғана дене қыздыру жаттығулары аяқталды. Енді спорттық бағдарлаудың негізгі бағытына бет бұрамыз. Дәл қазір қолыма ұстап отырған зат бұл призма деп аталады. Жаттығу бағдарлаудағы символ деп айтуға болады. Осы затты іздеу болып табылады біздің мақсатымыз, негізгі мақсатымыз. Осы затқа барып станциядан өзіміздің отметкіміз алу. Ол деген келдік деген мана білдіреді осы жерде. Осы жерде бұл құрылғының қызметі қандай? Чип арқылы, арнайы чип арқылы осыған енгізу арқылы осы жерде, мысалға жергілікті жерде тұрады ғой бұл деген. Тығылып тұрады, соны деген табу болады. Қолда карта? Қолда осы жердің жергілікті картасы бар. Осы масштабы кішірейтілген. Саябақтың микроспринт қашықтығы дейді. Осы жердегі объектілерде қондырылған. Соны жылдам уақыт ішінде табу мақсаттар бүгін балаларда. Яғни әр спортшының қолында бір карта болады, сосын? Бір карта өзен чип болады, қақ көре жатарсыздар. Мана призма деп атайды. Осы зат тұрады әрбір станцияда, пунктта, қасында бай тұрады бұл зат деген. Осы зат тауып, отметка жасайды. Отметка дегеніміз сол жердегі белгі қояды. Белгі. Оны компьютер спорт идент деп аталады. Яғни спорттық бағдарлау өте әділ. Әділ жүргізіледі, иә. Бұны ешкім дейді алмайды, жаңағындай ешкімнің ләті болмайды, андай қатынасы болмайды. Төрешілердің атқаратын қызметі сонда нақты нәтижені белгілеп отыру. Иә, нақты нәтижені уақытта компьютермен анықтап береді, компьютер анықтайды жаңағындай считывание арқылы, тығу арқылы. Сосын біздің төрешілердің басты міндеті дұрыс картаға, дұрыс орынға қоюы. Мысалы спортсмен деген болады, тіке барып тұрады, дәл барып тұрады, кейде болмай қалатын кездер болады. Ол деген төрешілердің қателіктері болады кейде.
Вот соны дұрыс ауа райы қаншалықты әсер етеді? Ауа райына енді жаңбырлы күндерде болады жарыстар, кейде болып қалады. Негізі біздік ана су өткізбейді. Өтпейді, боғанда өтпейді, чипқада өтпейді, судан жүзіп өтіп баратын кездерде болады жарыстарда. Болотлардан өтеді. Спорттық бағдарлаудың қанша түрі бар? Спорттық бағдарлаудың 10 шақты түрі бар. Мысалға жылқы. Қазір біз көрсетіп жатырған? Біз көрсетіп жатқан жаяу жүгіру арқылы спорттық бағдарлау, қысқы спорттық бағдарлау бар, велоспорттық бағдарлау бар, жылқымен бар, конный дейді. Және де мото, ұзақ қашықтықтарда олар. Бұл жерде тұрған шәкірттерім Төле Шанеділ. Жетістігі? Қазақстан кубогының екінші орын иегері, жүлдегері Қостанай қаласында болған бұл 2019-да. Және де одан кіші жастағы оқушым Жанқожа Әділ, облыстық жарыстардың чемпионы, Қазақстаннан бесікте жүрген спортшы жазғы түрінен. Никанова Алтынай, облыстың бірнеше дүркін жүлдегері, қысқы шаңғы бағдарлаудан облыстың чемпионы, Сағынәлін Ернұр шәкіртім. Ол да облыстың жүлдегері. Әркім өзінің сансысы болады, старт дейтін. Ол соны басып шығады. Араларында интервал болады. Әр спортшының арасында. Мысалға спринт қашықтықтарында оларда минут болады. Әр спортшының арасында интервал минут. Ал ұзақ орта қашықтықтарда 2, ұзақ қашықтықтар 3 минут болады. Және де әйел адамдармен, қыздармен олдан арасы бөлек болады старттары. Жас ерекшеліктеріне қарап бөлек болады. Мысалға. Осылай жүзеге асады. Қазіргі кезде старт болады бізде. Бағдарлаудың микроспринт қашықтығы болады. Бұл картынан өте кішірейтіліп, бір бөлігін алып, сол жерде жаңдай бас қатырғыш тренировка сондай. Мынаны пунктқа деп атайды. Әрбір старт сөре пунктқа жергілікті жерде өзінің бағдарын анықтап алатын пункт деп атайды. От осыдан басталады жарысқа кірісу. Енді қазір бізде старт басталады картымен. Карта жерде тұрады спринт қашықтығында. Және де станция. Старт станциясы. Және осы жерден бастайды балалар қазіргі кезде. Ернұр, сапқа келу. Шиімін дайын ғой. Жаттығуды баста. Старт. Старт. Он нүкте қойылған. Және бір жерге екі рет келетін варианты бар. Ол деген таңдай. Бат қатырғыш қой. Ортаға келіп, айтып кетеді. Екі рет келеді бір жерге. Қазір жаттығу болғасын оңай түрі. Оңай түрі, я бүгін. Микроспринт. Бұл негізі жылдамдыққа жасалатын жұмыстар. Қазір уақытта. Мидың жылдам ойлау қабілетін дамыту үшін. 2 минут жарымда өтіп шығатын дистанция.
пункта келгенде өзінің кодын қарамау, сол қателіктерді алып, снят болады, жарыс жолынан шығып қалады. Сол себепті. Шалыс кетеді кейде, жолдары шатастырып алады. Әркім уақыты әртүрлі ғой, мысалы. Сол уақыт бойынша өзінің аттауынсы болады. Кім уақыты жылдан болады, сол жеңіске жетеді деген сияқты ғой. Енді төрт адам финиш жасады. Мұнда ең аз уақыт Жанеділдікі 2:31 де келген екен. Және де Ернұр 2:33 те келген. Алтынай 2:45 те келген. Әділ 2:37 де келген уақыттары осындай. Ешкімде снята жоқ. Жаттығу осымен аяқталды бүгінгі. Алдағы жоспарлар енді жақсы нәтиже көрсететіндей спортшы даярлау. Облыс деңгейінде, Қазақстан деңгейінде спорт шеберлерін дайындау, сол мақсаттар жұмыстанып отыр. Және де өзімізде спортпен айналысып, сол спорттың дәл сол шығатын шыңға жетуге тырысып отқан жайымыз бар. Енді қазіргі кезде спортшыларға жақсы мотивациялар болса, жақсы жарыстар болса, сапалы жаттықтырушылар болса, одан да жақсы болады деп ойлаймын. Алдыда шәкірттеріңіз жақсы жетістіктермен баршамызды қуанта берсін. Көп-көп рахмет шеберлік сабағыңыз үшін. 20 минут ішінде спорттық бағдарлаудың қыр-сыры туралы толықтай айтып шығу мүмкін емес. Ол туралы көбірек білгілеріңіз келсе, кәсіби түрде айналысыңыздар. Спортпен шұғылданайық, сонда сергек жүреміз. Келесі кездескенше.